Шымкентте атауы жоқ 281 көше анықталды. Сонымен қатар аты қайталанатын тағы 84 көше бар. Осыған қатысты қалалық мәдениет тілдерді дамыту және архивтар басқармасында барлық тізім жинақталып, көшелердің жаңа атауы көпшіліктің дауыс беруіне ұсынылды. Осы ретте қала зиялылар мен тарихи тұлғалардың есімі ескеріліп, дәстүрлі жер су аттарда белгіленген. Бірақ басқарма басшысының орынбасары Мөлдір Оңдасынова оларды ресми тіркеуге әлі ерте айтады. Себебі тұрғындардың мақұлдауынан өткеннен кейін жергілікті және республикалық ономастика комиссиясының қарауына ұсынылады. Мораторий біте саласымен біз осы мәселеге кірісіп, артынша жаңағы тізімдерді, аудандарын тізімдерін, ұсыныстарын жинап отырдық. Сол ұсыныстарға сәйкес көпшіліктің ауды бастап отырмыз. Бұдан кейін мәслихат отырысы сессиясында қаралады, одан кейін ономастикалық комиссияда қаралады, сосын республикалық ономастикалық комиссия бар.